Assalamu alaikum deyip selam verdik ağayın. Sizler bilip kesenizler, mına kisilerin bär bir bilip. Ruhsat bolsa, endi anau kichkine uyalıp jürüm de, anau birinchi kelip kısılıp degen sıyakta, mına kutırıp kettim ha dep otu. Kuanıp jürüm ha katı dep, jan bildirmey kaçıp kettim bu. Kaynatam köngül deken dep oylap kalsın da, ha? Men negizinde sonday adammın bu. Rahmet. Oy, Bibigül jengemiz bugün seriozno uyap kaptı. Кесең Шынырке. Нұрке болғанда, шын атыңыз кім? Нұрғазы. Нұрғазы аға, жүп болсын, болмаса жақсылап билеп кетіңіз. Жібек. Айда, жек жат, той жек жат. Ал кеттік ал. Жар кім ер болат 6000 ба салды? Одан көп. О, молодец, достарының алды 10000 салды. Жібек масам чыталмаған, жүлете келінді құталмаған, күңөтет дейді. Енді осы келініңізді күңөтсеңіз де, гүл өтсеңіз де, келесі жауапкершілік міндеті өзіңізде. Қазақта айтады, сиырдың жауы кене, келіннің подружкасы ене дейді. Подружка құтты болсын. Күніге азанда бір чайнық ішіп шығып тұрасың. Kaşan bir de sözde ödenesin. O durağa. Lan şimdi köründükte sağlığınızlar. Kalay özü, Yeldos, Yelengen. Normal mi? Normal ne? Normal de kut, keşak kut, normal degen taktan bir mi? Erkekte yer kılatında, yez kılatında, ayel deyit. Eritip maladis kılatında, tondırıp haladis kılatında, ayel deyit. Yeldos'ta bugünen bastap eritip maladis kılatın olar yine özünüz. Ama şimdi... Қыз жақсы бірін айтты бірін айт шаршағаныңды басатын сарайыңды ашатын қазақтың қара қойы шай жақсы деп тәтті тәтті шайдан ашты ашты қымыздан алып отырыңыздар міне қалекеңнің бибігүл жеңгеміздің бүгінгі тойы қуанышы баршаңызға жұғысты болсын біз енді қуанышты бөліссең көп еді қайғыны бөліссең азаяды деп бүгінгі қуанышты бөлісіп көрген халықпыз ғой баршаңызға бүгінгі тойымыз қуанышымыз жұғысты болсын енді тойымыздың төрінде отырған барша баршаны ақжабығы желбіреген ақжабықты аналар апалар аман болсын деп аналардың құрметіне тағы да бір ән жолдайық қабыл алыңыздар солғанша гүлім көзге тоным ана дебен сала кетейін мейлі жүзге тола бөбекпін мен саған Sen mağam, darasın sen mağam.
Duyum jurtun altında jaŋa tüşken jas kelinin betine şayık keliňizler, törletiňizler. Şapalakpen, koşametpen, kurmetpenen toyumuzun törüne jaŋa tüşken jas kelinde karzalayık. Al karzalayık keliňizler. Al karzalayık jaŋa tüşken jas kelinde şapalakpen, koşametpenen. Gelin tüşü santoy burundunun Bizden ide birinday burundunun Al niyetin artıgan bu sağasın Ağırıp kürelikin şımırdıdan Armısızlar, Tarkan Dalamın ulağat torpaqtara Barmısızlar, baba dastörün saxtağan Törtkül dünye maqtağan Kazağın, aynalayın ağayın Bulaqtan bastav olayın sözden marjan tağayın At karıp toydu dübürlü Köngüllerinizde tabayın Dastörümenin babamının Koymınız, kaskırnamız Karga tamırlı kazağıma Assalamu aleyküm de Selam verdik ağayın Al kürmet onaqtar toyşıl qamın müne bugün barışanızda belgeli Kozyk elinde Kaldıbek ağamızdın Bibigül jeŋgemizdin şaŋırağında şattık Aq tüyesinin, aq biyesinin qarı jarılıp Kuanışı arnasınan tasıgan gün El dostay oldarının bir bası Ekeu bulup bugün Kozyk elinde toy kazanı kaynauda Al endi bugünge Kaldıbek ağamızdın Bibigül jeŋgemizdin tüsürüp jatkan Kelini kuttu bolsın El dostan koluna kondurgan kusu kuttu bolsın dep bir şapalak tarıp Ata dastur eskirmesin salgayık Ağayınğa şırmen selam joldayık Bet aşarğa kelgen konaqtar Bet aşarda zeyin koyup tıŋdayık Meniñ awzımnıñ da bağımnıñ da aşılıwı Sizlerge baylanıstı Şu degen sözdiñ özi Kötürür tiyegi küş biret Sizlerdiñ şapalaqtarıñız mağan Şabıt biretin umıtpañızlar Al endişe bugünge Kozyk eline berilgen kızıqşılığımızdı bastayık Duyum jurttıñ altında Jaŋa tüşken jas kelinin Bet aşarı Alfabetin atır adı basında Odan geyen atır adı kasında Toyja sakın koşuklar Kendi bulgan koşuklar Şapalakta ırayıkşı basında Toyja sakın koşuklar Kendi bulgan koşuklar Şapalakta ırayıkşı basında Alagay gelin kutlu olsun Kömür kutlayın Yemşe sen sulanlar Koydundugu aşılsan Korka varsa şaşılsan Göründüğü ağayın Birbirinin aşırsın Aşırsın Kümeldirin denizli boptasılsan Kırmızdan ay, ortadan ay Aynalay gözümle aşıldan ay Yürek zakı Atanızda yeninizde bir sebep Ağlayılan kimden Özünüzdü özünün balasınday kanatının aslına algan Kayın atanız Kaldıbek kayın atanızga İyilip durup iyilip durup jas gelinin 2000 selam Kelim kolum uzardı dep Kelindi boldum dep kuanıp jatkan Bibigül kayın enenizge de İyilip durup iyilip durup iyilip durup jas gelinin 3000 selam Al karsalay Kaldıbek ağamız Bibigül jeŋgemiz Kelin kutlu olsun Haydi Көңіл үйге жоқ қой. Жақсы ма?
Kanaki kesengizçe. Meyli beriniz sol oqtauda. Kanaki toy kutlu bolsun, kelin kutlu bolsun. Bibigül jenge keliniz ortağa kelin kutlu bolsun. Sizlerdin atlarınızdı atadım, esimlerinizi esirttim. Ekeuiñiz çıktıñızdar, akşa saldıñızdar, kettiñizdar. Kazir mına konaqtardıñ bäri süytöt. Şıgat, akşa salat, ketet. Sizler bilip kesengizler, mına kisilerdiñ bäri bir bilip ketet. Ruhsat bolsa, endi anau kişkene uyalıp jürdim de, anau birinci kelip kısılıp degen sıyaqtı. Mına kutırıp kettim ma dep otu. Kuanıp jürüm ba katı dep, soñ bildirmey kaşıp kettim ba. Kaynatam köñül deken dep oylap qalsın da, ha? Men negizinde sonday adammın go. Bu körsöteyin onda, bir bilikçi. Jiber. Mına qarşı emesmin. Qal ketti qal, şabalak qoşumga tayamaŋızlar. Oba! Ne buldu sizge? Başı, ay çıkış. Başı. Al getir şey. Серьёзный его капты. Алдына тойлады, жақсы билеушет. Ал енді келген қонақтың бәрі енді билеп шығатын болады енді. Нағашылар дайын болыңыздар. Нағашыларға да бір құрмет көрсетіп қояйық. Ал кеттік жібер. Nurika, kesin iş Nurika. Nurika bu anda, şu nasılsınız? Nurgazı. Nurgazı ağa, cüp olsun, bu masa çaksa da bilek getiniz. Şimdi. Haydi, Şevşat, koy Şevşat. Al getir Oh,
Nureke. Nureke atın bilmeyim. Nurgali, Nureke rahmet. Yok rahmet diye batır maşin. Bile de batkan yok mu rahmet. Şamiranızda toy olsun. Ha, karsa batsın mı? Hop. Erkekin atı erkek değil de. Şimdi Kalekeğinin tuğan anısı mı? Evet. Baksın. Tuğan anısı, ağayın anısı. Nur Davlet kayın ağası. Jas kelinin kayın ağası. Jas kelin eğilip durup mın selam. Kıs. Tizeyim ba. Çıp bozun onda. Rege. Çıp bozun. Dürgün bu. Türüne karsın bir iki adam koksam. Allah kısmı sürü güdü korkudu biz. Ablay dostuna Arnay Raskel'nin mın selam. Al abike. Bülüp güley bülüp. Abike. Abike iki ayağınız teğen bolsun. Öz boydak. İki ayağınız teğen bolsun degende tağ da birgep salat ili bilek kızet bizde. Abi berekende. Abike bir şapalak olup koyunuzlar. Yırbulat Diana. Baksatlar gelin. Ağası Gani. Ağabey kaldım ben. Hadi ya. Ay malades. Gelin mutlu olsun. Kaçın oldu? 5'e mi? 6 ayağınız teğen bozun dedi. Hazır bu, hazır. Bak bergen. Akşası öp deyip yazıp koyduğum yerine. Bak bergen. Bak bergen bunu. Yazıp koydu, akşası öp. Sana zor, 5'e mi? Çakım yer bulat 6000 basaldı. Odan köp. O maladies dostlarının aldı 10000 saldı. A buğan az mı? Bilmeyim akşası köp de biznesmen mi? Ne bu kişi? A? O Kommersant'ta 10000 teңге деген не тұрады? Ой! Bak Polat, Mervet! Oo, bakayım bu bir yer sayı dip duruyor. Güve! Al git ya! Oy jenge! Oy jenge! Kutlar sunamın oynan oy jenge! Bakı! Gel şu bakı! Kinamaya koyayım, bu bilek gözün içi. Al git ya! Atın kenceyi cevap kettin. Maksat dostuna eğilip durup mın selam. O mekin. Aksın kaltanın içinde sana batır. Rahmet, malades. Kamşı baskan dınat pay degen sırası iyi gibi sana zaldı. Bağdar dostuna eğilip durup mın selam. Bağdar, var mı? Betaşar'ın basını kovat. Betaşar'ın basında boğun, he, bese. Aa, getir al, bilek bileyim, bağlar. Arzalar. Bağlar, tağı da var mı? Var mı? Kaspi. Kaspi, kabıldayım mısın? Yerkin dostuna bir selam. Yerken var mı? Yerkin. Sağ ol, kettin. Baykam atık kucuda. Bahtiyar dostuna mın selam, Bahtiyar! Bir oğuldun tülü boşkan şastır dedik, bir de bir
ma bir nese? Gidik kasmayayım ma. Mip biz... Сәлем салды. Ақшаң екі рет салдыңыз, екі рет сәлем салды. Бұл кісілердің түрлері простой болғанмен бәрі баяу деймін негізі. Рүстем досына бір сәлем. Рүстем сақ қойды. Сағаны бар, музыкасын қойғаны бар, бұшым Рашет біз. Ең соңғы енді Абай досына арнайы жас келінен иіліп тұрып мың сәлем Абай қарсы алайық. Осы ауылдағы қожықтарға бір сәлем. Жамбыл облысындағы қожықтарға бір сәлем. Бүкіл Қазақстандағы қожықтарға бір сәлем. Шетелде жүрген қожықтарға бір сәлем. Қалып кетпесін. Енді ортаға Бибігүл жеңгемізді шақырайық. 20-шы ғасырда келіннің бетін апалар ашатын, қазір 21-шы ғасыр, енелердің заманы, орамалды шешесіз, келіннің бетін ашасыз. Бетінен сүймейсіз, маңдайынан сүйесіз. Кеттік ал. Шапалақ қарап қойыңыздар. Ал тойшыл қауым құрмет қонақтары. Көрімдікті бердіңіздер. Енді келін көріңіздер. Келін келіп түскен келіндеріңіз тастай батып судай сыңсын. Мінекі енді құтты болсын келіндеріңіз. Інім тұра тұр, сол жерде тұра тұр. Бала бақтың қыздан іздейді, қыз бақтың түзден іздейді. Бүгінгі келініңіз өз бақтын сіздің шаңырақтан іздеп келіпті. Үлпілдеген өкілеріңіз өз елінен кетті, сізге жетті. Мына жібек матам түте алмаған, жүн өтеді, келінді күте алмаған күң өтеді дейді. Енді осы келініңізді күң өтсеңіз де, гүл өтсеңіз де, келесі жауапкершілік міндеті өзіңізде. Қазақта айтады, сиырдың жауы кене, келіннің подружкасы ене дейді. Подружка құтты болсын. Ұлдың бақыты бір бақыт, қыздың бақыты мың бақыт, келіннің бақыты шын бақыт дейді. Бұл кісі бүгін шын бақытқа кенеліп жатыр, ұзағынан сүйіндірсін. Жаңа түскен алғашқы келін ғой. Келінім деп айтасыз ба, қызым деп айтасыз ба? Келінім деймін. Молодец, келін деп айту керек. Құтты болсын, жайғасуға рұқсат. Ал енді інім, орамал тон болмайды, жол болады дейді. Аз да болса көптей көр, сабан да болса шөптей көр, жолың ақ болсын. Келесі сенің үйлену тонында бас қосайық. Ұста, атың кім? Нұрғанат, бойдақсың ба? Нұрғанат, мынау енді орамал саған құдай қаласа жұғысты болсын. Орамалдың басында қазақтың ырымы бойынша мынаның басында ақша бар, тиын бар. Бұл енді азақ тиын, болмайтын тиын, бұны жаратып жібермейсің. Үйге барасың, сақтайсың, бір литрлік банка аласың, ішіне толтырып су құясың, ішіне мынау тиынды сап қоясың, күніге азанда бір чайнек ложка ішіп тұрасың. Қашан бітеді, сол кезде үйленесің. Отыра ғой. Келін, қазақта айтады, жақсы келіннің қолы ұзын, жаман келіннің тілі ұзын дейді. Қыз барған жеріне бақытты болам деп бармайды екен, сол елді бақытты қыламын деп барады екен. Міне, бүгіннен бастап Қожық елінің, Қалекеңнің, Қалдыбек қайнатаңыздың шаңырағының бақытты болуы сіздің қолыңызда. Келіннің жақсы болса үйіңе көп кісі келеді. Келіннің жаман болса келген кісі кеткісі келеді. Тамақ құй десе төккісі келеді, жөндеп құй десе сөккісі келеді дейді. Бүгін Қалдыбек ағамыздың шаңырағына келін болып түскен екенсіз, лайым жақсы келін атаныңыз. Ана бір қолымен бесікті тербетсе, бір қолымен әлемді тербетеді дейді. Сіз бір қолыңызбен бесікті, бір қолыңызбен әлемді тербететін кімнің келіні дегенде, шіркін айна Бибігүл жеңгеміздің келіні деп айтатындай ел аузында жүретін келін болыңыз. Құрып отырған шаңырағыңыздың сырты сәулетті, іші дәулетті болсын. Алла сіздерге бастай бармақ, шаштай дәулет берсін. Еркекті ер қылатында, ез қылатында әйел дейді. Ерітіп молодец қылатында, тоңдырып халадес қылатында әйел дейді. Ел досты бүгіннен бастап ерітіп молодец қылатын олар ине өзіңіз. Ал енді қолымдағы оқтауды менен сізге берейін. Үйіңізге қонақ келгенде етіңізді асып, қамырыңызды жайып, қонақтарды жылы шыраймен қарсы алыңыз. Қонақ оқтау бүгіннен бастап сіздің қаруыңыз болсын. Ұстаңыз енді. Енді келін байқаған шығасыз, бүгінен біз бәрімізді Қожық елі бар, Қалекеңнің ағайын туыс бауырлары бар, кешелі бер келін алдық деп бәріміз билеп жатырмыз, қуанып жатырмыз, ән айтып жатырмыз. Бұл болып жатқан жайттың бәрі жай ғана сіздің көріп жатқан түсіңіз ғана. Ертең осы түсіңізден оянасыз.
Сол кезде үлкен өмір басталады. Үлкен өмір өзі мектеп сияқты екен. Қайнатаңыз сол мектептің директоры. Енеңіз сол мектепте сабақ беретін завуч. Абысындарыңыз мұғалім. Кішкентай балалар бар үйде тағы да техничканың жұмысында жүрген. Мектебің мынау классың, қалған ғұмыр осында тұрасың, сиырында сауасың, баласында туасың, кірлерінде жуасың, ананди болып кіресің, каляни болып шығасың. Құтты болсын. Ал енді қолтық сүйетін қос бірдей жеңгесіне анау қасындағы подаркілер Бибігүл жеңгеміздің атынан, мынау менің атымнан тойдан тобықтай қабыл алыңыздар. Ал енді келін қолтық сүйіп тұрған қол екі жағыңыздағы абысынға да бір-бір сәлем салып қойыңыз енді. Тұр, кішкене бұрылып салмайсыз ба, бұрылып? Екеуіне. Бір бұрылып салып қойыңыз. Ар жақтағы абысыныңызға бір бұрылып салып қойыңыз сәлемді. Бәрекелді. Ал енді көрімдікті салдыңыздар. Минутта 5 минутеден істеп аламын деп ойлап қойдыңыздар, иә? Енді бұл тойға түскен сый-сияпат. Бұны енді мынау қалекеңе берсем, ол кісі өзі жаратайын, келінді жуайын деп тұр. Ел досқа берсем, достарына қайттан таратайын деп тұр. Бұны енді мен мына Бибігүл жеңгемізге ұстатайын. Бибігүл жеңге, ортаға келіңіз. Енді тойға түскен сый-сияпат бұл мынау осыдан 10 жыл бұрын келіннің бетін ашатын тамадылар біздер алатынбыз. Қазір біз алмаймыз бұны. Бізге бермейді қазір. Кішкене ұстай тұрсам болам ба деп бұл. Бибігүл жеңге, мына жиған тергеніңіз тойға шашылсын. Құдай қаласа осы сый-сияпатты үлкен тойға, бесік тойға жұмсаңыз енді. Қабыл алыңыз. Жайлап үйге қарай апарып тастамасаңыз, болмаса ұстап тұра беріңіз. Қасыңызда қалеке бар ғой. Ал енді құрметті қонақтар, тойшыл қауымына қалекеңнің, Қалдыбай ағамыздың алыстан келген ағайын туыс бауырлары бар. Осындай кезде үйленіп жатқан кім деген сұрақ тууы мүмкін. Ортаға ел досты қарсылайықшы. Ел дос. Келін құтты болсын, құсым құтты болсын. Мына өмір мына дүние жалған дей ма, талайлардың артында қалған дей ма, үйлену бүрелерге арман дей ма, ал бұл елдос үйленіп алған дей ма. Қалай өзі елдос үйленген? Нормалі ма? Нормалі. Нормалі деп қой, кеше ақ күт, нормалі деген тақтан біреді ма? Ал енді елдос, екі аяқты жігітедің махаббаттың оқитын жырын аят, төрт аяқты болғаның құтты болсын. Сұлу жарыңды әрдайым сүйіп оят, келер жылы болыңдар алты аяқты, Құдай қалмасын сендерге ұлын аяп, белдерін кеткенше бесіктер беп, қырық жылда болыңдар қырық аяқты емес. Өткені өмірлі, өмір бақи осы тойдағыдай көркемді көңілді болыңыздар. Шайға суға рұқсат, ойпырмай, мынау қыздың сұлуын ай, неткен сұлу қыз, мынау сұлу қыз кімнің қызы, не деген сұлу қыз деп, елдің аузынан, елдің көзінен кетпейтін сұлу қызға үйленсең дейді. Өмір бақи соның күзетшісі болып өтесің. Бай қай жерге қонысы осса, сол жерге қолың жететін бай қызға үйленсең, өмір бақи соның қайыршысы болып өтесің дейді. Ал иман жүректі ибалы ұяда не көрсе, ұшқанда соны жасайтын қызға үйленсең, қосағыңмен қосақ арасың дейді. Мен ойлаймын, соның бірден бір дәлелі мынау Шеркештің қызы, Шеркеш елінің қызы, бүгінде Қожық елінің келіні, ел достың таңдауы, мынау Елназ келіндеріңіз деп ойлаймын енді. Айналайын келін, Елназ келін, келген жеріңді бақыт ететін келін бол. Ешкімнің ашуына тимейтін келін бол. Үлкенге де кішіге де қабағыңды түймейтін келін бол. Ертең үлкен әже болғанда бүкіл қожықтарды билейтін келін бол. Пока жассың, қолыңда күшің бар, қайнатаң енең той жасаса, отыра қалып қамырды илейтін келін бол дейік. Жастар бақытты болсын. Енді құрметті қонақтар, тойшыл қауым, келіндеріңіз тастай батып судай сіңсін, екі жас бақытты болсын деп, құрметті қонақтар, мінекей келіндеріңіздің беті ашылды, ақ түйенің қарны жарылды. Айналайын келіні жан, енеңнің жолын қуа бер, енең төрт бала туса сені асырып он шақты бала туа бер, ісіңіз бітті, бетіңіз ашылды. Ал енді асықпай кухняға барып ыдыс аяғыңды жуа бер. Келінді ішке кіргізейік, кіргізуге рұқсат. Тойшыл қауым, құрметті қонақтар, Қалдыбек ағамыздың, Бибігүл жеңгеміздің қуанышын бөлісейік, қалған тілегімізді, ниетімізді ортаға шығып бимен білдірейік, билеңіздер.